Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен болған мен бүгін Гейм Қазақ. Және де бүгін біз Майнкрафтты, ауылдағы Майнкрафтты ойнайтын боламыз, достар. Достар, мен өзім көп ойланбай, өзіме де бір ауылда өзіме де бір үй соғамын деп шештім. Өзім үйіме бір үй соғамын деп шештім, достар. Міне, бір осы жерлерге ма, достар, үй соғамын деп шештім. Достар, енді маған да үй керек болады. Сондықтан соғу керек, достар. Бірінші, көп сөйлемей, достар, тез тез осы жерге жер істеп алайық бұзып. Сосын, достар, бүйтеміз. Сіздерге осы видео бастамай жатып ұнаса, бастамай жатып менде лайк және де подписка сұраймын. Ал біз қазір өзіме үй соғатын боламыз, достар. Өзімнің үйімді бір қабат қылып, шамалы қылып соғамын, себебі маған ондай үлкен үй керек емес. Сондықтан мен өзіме сондай шамалы үй соғатын боламын. Так, міне, достар, осылай бірінші жерді үлкейтіп аламыз. Жерді үлкейтіп, осы жерлерге, достар, үй соғамыз. Бірінші жерді үлкейтіп аламыз. Достар, жерді осылай үлкейтеміз. Үйімді ағашпен ба, достар, білмеймін немен жасайтынымды. Сіздермен бірге, бәріміз бірге өздеріңіз, бәріміз өзіміз көреміз, достар. Так, міне, осылай, міне, достар, міне, осы жерге дейін территория істейміз қазір. Міне, осы жерге дейін осылай территория істейміз. Осы жерге үй соғатын боламыз қазір. Жерде, достар, ерте дайындау керек еді, бірақ мен өзім сіздермен бірге, бәріміз бірге дайындайық деп шештім. Қазір енді осылай жерімізді, территориямыз дайындайды, достар. Бүгін осылай, міне, осылай дайындадық. Міне, достар, бәрін дайындадық, достар. Енді кішкене қалды, достар. Осының бәрін дайындап болған соң, қазір үйімізді соғамыз. Мен қазір видеоны монтаждап, кішкене қысқартып тұрамын. Ал сіздер көп ұзатпай, видеоға лайк басып, қарап отырыңыздар. Так, міне, достар, осы жерге үйімізді жерімізді соқтық, достар. Шатасып кеттік қой даже. Достар, енді осы жерге жерімізді соқтық. Енді қазір үйімізді соғайық, достар. Қазір біз кәдімгі простой терезе және де ағаш және осындай. Достар, кім мияулап отыр? Мысық жүр ма қасымда? Что-то қоя берші. Қазір енді өзімізге осындай жасап алайық. Ей, мияулай береді. А, міне, достар, осы екен ғой мысық. Енді біз жасай берейік. Қазір осындай аламыз. Так, мынау керек емес сияқты, достар. Міне, маған ондай онша дәу үй керек емес, шамалы үйді ала беремін. Сол үйде бола берді маған, достар. Ой, тоқта, біреу кірді ғой, достар. Кім мынау? Так, достар, анау бағана маған басқадан кірген сияқты. Мен ол отменить етіп тастадым. Че-то ол басқа бір кім екенін білмеймін, достар, бірақ маған ұнамайды. Бірақ видеомызға кедергі етпей, өзіміз үйімізді соға берейік. Кім кірді жаңа вообще? Енді, достар, енді ол кім екенін білмейміз, бірақ айып етпей ақ қоюға да болады. Так, енді осылай өзім үйімді әдемі қылып соққым келіп тұр, достар. Қазір мына жерге бір блокты ұмытып кеттім, осы блок. Так, осылай есікті алып алайық. Және осылай, негізінде маған осындай үйлерді ұнайды. Ондай үлкен үйлер маған онша көп керек емес, бірақ осы үйде маған жарайды, достар. Осылай енді соғайық. Так, ей, мына жер қате болды ма? Так, мына жерде что-то қате болып кеткен сияқты. Мақ достар, соға берейік. Так, осы жерге кім миолай береді, ё-моё. Біреу миолай береді. Так, осылай. Міне осылайынан жасаймыз қазір. Осылай, осылай. Осылай бұрышына өйстіп жасаймыз, достар. Осылай, осылай. Міне. Үстіне осылай тас қойып қоямыз. Және міне осылай, достар. Міне осындай үйде болады маған. Онша үлкен үй керек емес маған, достар. Осылай мына жерге осылай істейміз. Ё-моё, достар, мына жерде бірдеңе қателестім. Сәл ұзын қылу керек. Атына болмайды, достар. Так, осылай бұзамыз. Так, осы жерге осындай ағаш тұрады, бірақ мына жерде тұрмайды. Так, осылай бұзамыз. Және осылай. Мына жерлерін сосын тас қыламыз. Кедергі болмас үшін. Так, осылай. Так, мына жерін де істейміз де, мына жерге осылай қоямыз. Достар, менің кімнің үйін істеп жатқанын жақсы біледі деп ойлаймын. Кім білді, комментарий жазып кетіңіздер. Мен оны обязательно бағалаймын. Так, осылай. Маған, менің ойымдағы үй маған ұнайды өзіме. Сондықтан мен сол үйді жасап жатырмын, достар. Так, енді осылай. Қазір енді бізге лаваны алу керек. Осы жерге осылай лаваны қоямыз. Міне, достар. Так, осылай емес сияқты что-то. Осылай деп ойлаймын енді. Достар, осылай. Так, мына бетін жоқ қоямыз міне. Егер мына жер өртеніп кетпесе, білмеймін енді, достар. Енді пол жасайық. Пол тас болады. Так. Мына жерін осылай. Мына жерін осылаймен жауып тастайық. Міне осылай міне. Осылай жасап болдық енді. Так, енді достар, біз мынаның үстін ағашпен жаба салайық, достар. Осылай, осылай. Осылай, достар. Міне, осылай мына жердің бәрін жауып шығамыз. Так. Осы үйдің сыртында қоршап, қасында бірдеңе жасаймыз, достар. Әлі уақыт бар, алда оның бәрін әлі алда істейміз. Егер сіздер көп лайк жинасаңыздар, мен оны түсіремін. Так, енді осылай істеп кетейік. Так, осылай. Үстін осылай жауып кетеміз. Менің ойымды тек кім, тек ютуберлерді көрген адам ғана біледі менің үйім кімнің үйі екенін. Ол үйді көргенсіңдер барлықтарың. Бір ютубердің үйі, достар. Кім біледі, комментарий жазып кетіңіздер. Мен оны айтып кетемін. Так, енді ішіне свет қойып кетейік. Ішіне свет қойып кетейік қазір. Мына жерге біреу, мына жерге біреу, мына жерге біреу. Болды, достар. Так, мынаның бәрін сындыра салайық. Көп керек емес. Бір жақ жетеді, достар. Так, енді ішіне төсек қояйық. Бір төсек және бізге осындай болды, достар. Той жаңбыр жауып кетті, оны құрту керек. Егер де сіздерге осы видео ұнап жатса, лайк басып, комментарийға Жазып кетіңіздер, мен бәрін көріп шығамын, оқимын. Ой, осылай мен де ютубердің үйін істеп жатырмын, достар, негізінде. Так, міне, осылай істейміз. Болды, достар. Так, енді бізге пеш, верстак. Міне, достар, істеп болған шығармыз деп ойлаймын. Міне, шағын үй істеп болдық. Бұл енді менің үйім болады. Міне, достар, үйді істеп болдық енді. Үйіміз осындай болып шығады. Каналын бәрін алып тастаймын, сіздерге көрсетіп шығайын. Әлі бұл үйге көп нәрсе жасаймыз, достар. Ой, настройка кіріп кетті ғой. Шығайық. Мә, достар, осы біздікі енді. Менің үйім болады, достар. Егер де сіздерге осы видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, тіркелуді ұмытып кетпеңіздер. Ал сіздермен бірге болған мен, Гайым Казак. Сау болыңыздар.